Assalamu alaikum. Мына үш Азербайжанның айтқан сөзіне наразылығым. Оны 15 суткаға қаматыпты. Ол жерде не демеген? Қазақ қыздарының үстінен мазақ қылып отыр. Мазақ қылып, боқтанып айтпаған сөзі жоқ. Және машинада кетіп баратып, қойларды көріп, мына қазақтарды көрдім деп мазақ қылып отыр. Қазақтарды менсінбей отыр, Қазақстанға келіп, қазақтарды менсінбей отыр. Және кешірім сұрағанын қараң. Если я обидел казахский народ, прошу прощения. Если что деп мойнап атқан жоқ, боқтаған, жерге ұрған, қазақтың қыздарын қорлаған, мойнап атқан жоқ. Сондықтан оларды 15 суткаға емес, заң бойынша қамату керек. Қазақтың қыздарын боқтап, қазақ еліне сөз тигізген үшін. Ол 15 суткадан кейін шығарып жіберу керек емес. Шыққан күні бар разборка істеу керек солармен бірге. Алматыда болса, Алматыға нағаса мен өзім де барам. Егер ақшам жетіп неғып тұратын болса, шыққан күнін точно қайсы күн екенін білетін болсам, өзім де барып, сол жерде сөйлесем солармен. Не үшін олар шетелден, Ресейден келіп, Азербайжандар, ресейліктер ғой былайша айтқанда, үйреніп қалған. Орыстардың сөзін сөйлеп, орыстардың қыздарын айтатын сөзді қазақтың қыздарын айтып отыр. Ресейде айта береді. Ресейліктер қазір қарасаң сен неде интернетте жүріп тұр. Что такого? Ну и что? Имеет право деп. Орыстың қыздарын сөйтіп айтса болады. Орыстың қыздарын Россияда. Россияның орыстың қыздарын айтса болады. Олар көтереді. Оларды соны мойындайды да керек болса. Бірақ та Қазақстанда емес. Келдіңдер ма? Өз жолымен жүріп, өз жолымен кетіңдер. Абыройларыңды біліп. Шетелдік Азербайжан немесе өзіміз көрші мемлекеттерге айтып атқандарым. Келдіңдер ма? Абыроймен келіп, абыроймен кетіңдер.